әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Судың пәлсапасы тереңде жатыр. Оны дінмен де өруге, саясатпен де сабақтастыруға, нарықпен де шендестіруге болады. Жаратушы иеміз бір тамшы судың қадірін білу үшін ұлы шөлді, кермек мұхитті жаратқан сияқты. Жалпы, осы мінсіз жаратылыстың қадірін лайықты түрде білеміз бе? Халқы миллионнан асқан елордамыздың сумен жабдықтау жүйелері қалай жұмыс істейді? Елорда тұрғындарының сапалы тұрмысын қамтамасыз ету үшін қаншама мекеме күндіз-түні дамылсыз еңбек етеді. Сондай игістердің бір парасын Астана су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын атқарады. Осы аптада біз аталмыш ұйымға барып, күнделікті тұтынатын суымыздың үйімізге жеткенге дейінгі барлық процестерін бақылап қайтқан едік. Халықты сумен қамтамасыз ету мәселесі адамзат жаралғалы күн тәртібінде тұрған өзекті мәселе. Қазіргі Астана қаласының орнындағы көне қалаларды мекендеген адамдар ауыз суды Есіл өзенінен алған көрінеді. Қала тұрғындары арнайы көпірлердің үстінен суды қауғалап алып, бөшкелерін суға толтырып, әрбір үйге тасымалдаған. Суды табиғи көздерден жинап, оның сапасын жақсартып, діттеген жеріне жеткізетін инженерлік ғимараттардың тарихы 20-шы ғасырдан басталады. Ал Астана сияқты географиялық орны күрделі қаланы сумен қамтамасыз ету оңай шаруа емес. Мысалы, Алматы қаласын сумен қамтамасыз ететін 40-тан астам су көзі бар болса, Астанада біреу ақ. Заманның көшіне ілесіп дамып келе жатқан Астана су арнасы тұрғындарға таза су жеткізу қызметін күннен күнге жетілдіре түсуде. Енді біздің Астана су арнасының тарихы сонау 1959 жылдан басталады. Сөйгізде облыстық жоғарғы кеңесінің шешімімен Трес-Горбада канал деп құрылған. Мекемеміз осы Астана қаласын күнделікті Кәусар бұлақ сумен қамтамасыз етіп отқан жаңағы ірі мекеменің бірі болып саналады. Астана су арнасы адам өмірі үшін өте қажетті ресурспен қамтамасыз етудегі негізгі стратегиялық нысан. Бұл өте күрделі технологиялық кешен. Тіршілік нәрі тұтынушысына жеткенге дейін күндіз түні толастамайтын көптеген процестерден өтеді. 1268 километр су құбыры және 746 километр кәрі су құбырларын өз балансында ұстайды. Оның ішінде 92 су көтеретін насосын станциялары бар. Кәрі суын көтеретін 148 станция бар. Астана су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны қызметкерлерінің айтуынша, қазіргі таңда қаладағы ауыз су мен техникалық су шаһардан 51 шақырым оңтүстік батыста орналасқан Астаналық су қоймасынан алынады. Ал тұтынатын су көлемінің шамамен 1% жер асты су көздеріне тиесілі. Астаналық су қоймасынан алынған су сорғылы сүзгілі бекетке жеткізіліп, нөмірі 1-ші және 2-ші блоктарға бөлінеді. Мен келе жатқан жер Астана су арнасы сорғы сүзгі станциясының 2-ші блогы. Міне, қоймадан келген су дәл осы жерге кеп құйылады. Бұл жердің қызметін негізгі 3 сатыдан тұрады. Оның біріншісі залалсыздандыру, екіншісі лайдан арылту, үшіншісі сүзгіден өткізу. Осы сүзгіден өткен су қала халқына жол таратады. Жалпы толығырақ осы жердің бас инженер-технологы Лошанова Жанна ханыммен сұхбаттасып көрейік. Біз қазір сорғы сүзгі станциясының 2-ші блогында тұрмыз. Мынау негізгі қабылдағыш камера. Осыған шикі су келіп құйылады. Сосын реагенттер судың залалсыздандыру үшін біз гипохлорит натрия деген реагент қосыламыз. Судың бұлыңғырлығын азайту үшін оксихлорид алюминия деген реагент қосылады. Осыдан қабылдағыш камерадан кейін үлпектер камерасына су құйылады. О жерде жаңағы реагенттермен су реакцияға түсіп, 6 тұндырғышқа ақырын ғана құйылып, осы тұндырғышта 2-3 сағат өтіп, су уже тазаланып, мөлдірленіп, сүзгішке құйылады. Сол сүзгіден өткен су 2-ші рет залалсыздандырылады, гипохлорид натриймен және қалаға таратылады. Осы тұста судың сапасы туралы сұрақ туындайды.
жасыратыны жоқ, Астананың суын дәмі кермек деп кейбір жұрт онша жақтыра қоймайды. Оның сыры хлордың шектен тыс мөлшерде болуынан деп ойласақ, қателесе дегенбіз. Өйткені соңғы кездері суды залалсыздандыру үшін хлордың орнына натрий гипохлориді қосылады деген. Қысқасы, елордалық ауыз судың сапасы бактериологиялық, органолептикалық, радиологиялық, физикалық және химиялық жағынан санитарлық ережелерге түгелдей сәйкес келеді. Астана су қоймасынан келген суды мына қазіргі тұрған насос сүзгіш станциясында жаңағыдай өңдеу процестері жасалынып технологиялық, содан кейін барып қалаға беріледі. Бұл жерде негізінен өңдеген кезде жер беті суы болғаннан кейін біріншіден біз жаңа реагенттер, химиялық реагенттер қосып судың лайлылығын аламыз. Екіншіден судың иісін, дәмін бәрін қалыпқа келтіреміз. Және үшіншіден жер беті су болғаннан кейін ең бірінші микробиологиялық жаңағы талапқа сай болу керек. Сол үшін біз суды залалсыздандырамыз. Судың қалай тазартылатынын тәптіштеп, тарқатып айтуымыздың себебі бар. Астана су арнасы кәсіпорны, сорғы сүзгі станциясы зертханасының мамандары крандан келетін суды еш қауіптенбей пайдаланыңыздар деп халыққа кеңес беріп отыр. Өзіміз де сол суды тұтынамыз деп ағынан жарылды. Сұраныс ұсыныс тудырады, демекші қазір нарықта кран суын фильтрлеп, мөп-мөлдір күйінде беруге асық компаниялардың көбейгенінде рас. Зертхана мамандарының айтуынша бұлардың көпшілігінде адам ағзасына қажетті элементтердің кейбірі жоқ, яғни дистилденген, тұзсыздандырылған және денсаулыққа кері әсер ететін өлі су тірі ағзаның теңгерімсізденуін әкеп соғады екен. Соның анық қанығына көз жеткізу үшін жол жөнекей дүкенінен екі бөтелке сатып алып, Астана су арнасы сорғы сүзгі станциясының зертханасына келіп тәжірибе жасап көрдік. Қазір менің мына зертханада сіздер жаңа екі бөтелке су әкелдіңіздер ғой, екі неде бөтелке де. Мінекей оның қандай су екенін мен білмеймін. А мынау қазір құйып, мына жасап жатқан лаборант жасап жатқан суымыз, бұл өзіміздің кәдімгі қалаға беріп жатқан суымыз. Енді осы ең бірінші бөтелкедегі су менен кәдімгі өзіміздің ауыз суды салыстыратын болсақ, ең бірінші судың ішінде кермектілігіне көңіл бөлу керек. Орысша жоскіс дейді ғой. Енді жоскіс дегеніміз ол судың құрамындағы кальций және магний иондары. Өйткені мінекей кальций және магний иондары адам организміне керек. Мынау қазір негізінен біздің Қазақстан Республикасының стандарты бойынша судың құрамындағы кермектілік 7-ге дейін рұқсат етіледі. Ал біздің Астананың суының қазіргі таңда кермектілігі 3-ке тең. 3-ке. Сонда 7-нің жартысы да жоқ, мінекей 3-ке тең болады. Ал енді мына бөтелкеге шығарып жатқан су, ол фильтрдан өтеді. Фильтр өздеріңіз білесіздер. Ол жаңағы фильтрдан өткен кезде фильтрдің өзі 1 сатылы, 2 сатылы, 3 сатылы, 4, 7 сатыға дейін фильтрлар бар. Сонда ол әрбір сатыдан өткен кезде ол судың құрамындағы кальций және магний иондарын ұстап қалады. Сондықтан сол судың құрамында қанша кальций, магний бар екенін мінекей мына біз тексеріп жатырмыз. Қазір көріп отырсыздар, бірінші бұл біздің өзіміздің мына Астана су арнасынан шығып жатқан ауыз суымыз. Қанша болды? 3.5. 3.5 болып тұр қазір. Судың кермектілігі жоқсыз. Біздікі Астананың қалаға беріп жатқан суымыз аға. Енді екінші жаңағына бөтелкеге жасаймыз. Бұныңқы қанша екен? Бекітілген методика бойынша жасалып отыр. Окей. Қанша болды? 0.8. 0.8. Бұл біз әкеген су. Бұл сіз әкеген суыңыздікі мінекей. Жаңағы бутылкадағы. 0.8 деген бұл 1.5-ға дейін болу керек бүтін судың құрамында. Енді екіншіні көрейік. 1.7. 1.7 бұл бөтелкедегі суға сәйкес кептір өзінің жаңағы несіне. Бөтелкедегі судың ГОСТ-сы Қазақстан бойынша 14-32 ГОСТ. Соған ана екінші бөтелкелеріңіз сәйкес келіп тұр. А мына бірінші бөтелкаларыңыз сәйкес келмейді. Аз. Кальций, магний жоқ. Орталықтың жұмыс жүйесі өндіріс үрдісін компьютермен автоматты түрде басқаруға мүмкіндік береді. Басқару орталығында отыратын операторлар компьютер мониторына келіп түскен барлық дабылдар мен желілердің жағдайын жіті бақылайды. Судың мысалы өзінің әр нормативтік сапары бар, сапасы бар. Соған қарай өзгереді. Жақсы болса кішкене азайтамыз, жаңа коагулянт, флокулянт қосамыз ғой. Дуз қосамыз, жақсы болса кішкене азайтамыз. А суды сапасына қарай өзгертеміз, еще судың қабылдауына қарай, судың келуіне қарай, суды кейде азайтамыз. Мысалы, суымыз көп бара жатса азайтамыз да.
Орталық диспетчерлік бөлімнің операторы Сатаев Думанның түсіндіруінше, онлайн мониторингтің арқасында шаһардағы су құбырларының жай-күйі мен ондағы судың сапасын бақылау анағұрлым жеңілдей түскен. Бұл технология смарт су, яғни ақылды су деп аталады. Мысалы, сол жағалаудың бір ауданындағы су қысымы төмендеп кетті делік. Сонда орнатылған есептегіштетік, жаңа ақпаратты дереу сорғылы сүзгілі бекетке жөнелтеді. Станцияда шығыршықты қақпақшалар бар. Сигнал келесі алысымен сол қақпақшалар өздігінше ашылып жабылып, су қысымын дұрыстайды. Мұндай механизм судың сапасында түзей алады. Бұл кәсіпорынның апаттық диспетчерлік қызметінде тыным жоқ. Тәулік бойы мұнда қызу жұмыс. Жұмысшылар күннің ыстық суығына қарамай еңбек етіп, жарылған су құбырларын кәріздік желілерді жөндеп, әбігер болып жүргені. Апаттық диспетчерлік қызметтің аға диспетчері Мөлдірбаева Динараның айтуынша, апаттық диспетчерлік қызметте 52 адам жұмыс істейді. Оның ішінде шеберлер, слесар, операторлар мен диспетчерлер бар. Жұртшылықтан келіп түсетін хабарламаны тіркеп, тиісті мамандарға хабар беретін операторлар да ауысым бойынша жұмыс істейді. Су жүйесі бойынша бізде тәулік бойына 15 өтінім түседі. Су жоқтығы, болмаса су құбырының жарылуы. Кәріз жүйесі бойынша 25-30 шамасында өтінімдер түседі. Бір жарты сағат көлемінде бригаданы сол жерге жібереміз. Жұмыс жаңағы су құбыры жарылған болса, оны жұмыс істейміз. Егер қазып үлкенірек жұмыс істеу керек болса, онда басқа бригаданы қоямыз бізде, олар РСУ жөндеу пайдалану учаскесі бар, сол бригаданы жібереміз. Сол кісілер жөндеп қосқаннан кейін ғана суды қосамыз. Бүгінде Астана су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны 300 шақырымдық су құбырлары желілерін қолданады. Өкінішке қарай, олардың тозуы үлкен мәселеге айналып отыр. Алайда жыл сайын бұл кемшіліктер де бірте-бірте түзетілуде. Дамыту керек. Оның бәрін жаңа технологияның бәрін өзгерту керек. Сол бойынша Астана су арнасында көп жұмыс жүргізіп жатыр. Оның ішінде модернизация бар. Сосын жаңағыдай умная вода деген сондай программа бар. Соның ішінде жаңағы су құбырларын шынышпалы сондай таңдайтын датчиктер бар. Сол жаңа су қысымын өлшіп тұрады. 5 жылдың ішінде, міне 20-шы жылға дейін инвестициялық программамыз бар. Соның ішінде бәрі енгізілген, сол жұмыстар жүргізіліп жатыр. Адам судың қадірін қайнар көзі таусылғанда ғана біледі. Ауыз судың тапшылығын білмеген адам оның бағасында түсіне бермейді. Қаншама еңбекпен келетін су тарифінің өзгеріссіз қалуын қалайтын қатардағы тұрғын бағаның көтерілуімен келіспеуі мүмкін. Олардың көңіліндегі күмәнді сейілтіп, ауыз судың бағамын құрайтын қыруар еңбекті бағалау үшін әрі суды үнемдеуге бастайтын мына мысалдарды келтірелік. Сонымен 4 адамнан тұратын отбасының бір мүшесі айына орта есеппен 3000 литрге жуық су шығындайды екен. Яғни бір отбасы айына 12000 литрге жуық су тұтынады. Бұл көлем үйге айына 5 литрлік 2400 бөтелке су тасумен тең. Бүгінде қолданыстағы тариф бойынша бір отбасы 12000 литр ауыз су үшін 600 теңге төлейді. Қаперіңізде болсын. Интерфакс ақпараттық агенттігінің дерегіне сүйенсек, судың дәл осындай көлемі үшін Мәскеуде 1700 теңге, Барселонада 3600 теңге, қосымша 1025 теңге айына абоненттік төлем. Берлинде 8100 теңге, Парижде 8500, Брюссельде 11568 теңге төлейді екен. Осы қайғысыз ішкен қарасуымыздың қадірін келер буынға оқытыру мақсатында Астана су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны су мұражайын ұйымдастырған. Балалар осы музейге келіп тұрады, экскурсия жасап. Жетісіне үш рет жаңағыдай қабылдаймыз балаларды. Музейде осы мекеменің жаңағыдай бүкіл өткен тарихын таныстырамыз. Әсіресе осы балаларға суды қалай үнемдеу керек, осы жағына көп назар аударып, соларға видеофильмде көрсетеміз. Өте балаларға ұнайды. Су арнасында технологиялық үдерісті оңтайландыруға мүмкіндік беретін басқарудың жаңа автоматты жүйесі игеріле бастады. Кәсіпорын бойынша апаттарды жою кезінде жедел шешім қабылдау үшін ескі су есептегіштер, жаңа энергия үнемдегіш жабдық, радио модульді су есептегішке ауыстырылды. На сегодняшний день мы устанавливаем приборы учета
Жаңа жабдықты қолданудың елеулі нәтижелері бар. Су құбыры желілеріндегі апаттардың азаю тенденциясы байқалған. Кәсіпорын нысандарында технологиялық үдерісті басқарудың автоматтандырылған жүйесі мен сорғы сүзгі станциясында технологиялық ақпаратты беру жүйесі енгізілген. Бұл су шығындарын 2011 жылдағы 20.72%-дан 2013 жылдың қорытындылары бойынша 19%-ға дейін және 2014 жылы 18.15%-ға дейін төмендетуге мүмкіндік берді. По показаниям счетчиков. Өмірдің қайнары суды орнымен пайдаланған әлбетте жақсы. Қазақ халқы да осы бір ризықтың қадірін әуелден білген. Су тұрған жер береке, ел жүрген жер мереке деген мақалда ырыстың көзіне арнап пікір айтпаса керек.